Ассалаумағалейкум. Осы чистопородный голландский занин ешкінің еркек лақтары сатылады. Мына екінші тума, сүттілігі өте жоғары. Аллаға шүкір, машалла. Мына өзі де ұзын келген, әдемі чистопородный голландский занин. Өте ұзын, әдемі ешкі. Осы ешкінің екі еркек лағы сатылады. Мына ешкіміз голландский занин ешкі, чистопородный, өте биік, ұзын. Осы ешкінің еркек лағы сатылады. Еркек лақтары сатылады. Мына сүттілігі өте жоғары, әдемі. Мына көріңіздер, өте сүтті керемет ешкі. Вот анасы сүтті, міне екінші тума. Тазасымен мына өте керемет сүттілігі. Көрсеңіздер, өте сүтті ешкінің балдары сатылады. Екі еркек лағы, әдемі лақтары. Мынаусының сережкасы бар. Мынаусының сережкасы бар. Мынаусының сережкасы жоқ, бірақ денесі ірі. Бұның құлағы жатын қойып қойған. Құдай қаласа, оңғы деп құлағы көтеріліп қалар. Мына. Мына лақтары өте әдемі лақтар. Мына лақтары өте керемет. Осы екі лақ өзінің қатарынан кәдімгідей ірі, әдемі. Осы екі лақ жәнегі голландский занин ешкінің лақтары. Мынаусы шамалы қымбаттау бағасы. Бірақ өте сүйкімді. Мынаусын шамалы арзандау қылып бере аламын. Қолжетімді бағада алам деген кісілер хабарласыңыздар. 8 702 509 91 63. Голландский занин ешкінің теке лақтары. Құдай қаласа, текеліктері өте мықты болады, жақсы болады. Себебі өздерінің қатарындағы лақтардан қайда ірі. Шешелері қарап тұрған таза голландский занин шешелері өте сүтті.